2020 жылы Қазақстан халқының 55% оңтүстік Қазақстан өңірлерінде тұратын болады. Ал 2030 жылға қарай бұл аймақта өмір сүретін азаматтардың саны 5 миллионға көбейіп, есесіне солтүстік қазақстандықтар 1 миллионға азаюы мүмкін. Мұндай болжамды бүгін Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Біржан Нұрымбетов жаретті. Демографиялық мәселені шешу үшін жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасында адамдарды экономикалық әлеуеті төмен елді мекендерден дамыған қалаларға және еңбек ресурстары тапшы өңірлерге көшіру қаралған. Осыған қатысты былтыр көші-қон заңнамасына тиісті өзгерістер енгізіліп, үкімет қоныс аударуға болатын аймақтарды белгіледі. Ол Павлодар, Қостанай, солтүстік және шығыс Қазақстан облыстары. Тұрғылықты мекен жайын ауыстырамын деушілерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Біріншіден сол көші-қонға кеткен шығындарын өтейміз. Ол шығынның көлемі отбасына 50 айлық есептік көрсеткіш, немесе бүгінгі бағамен 106 мың теңге, және де әр семья мүшесіне 35 айлық есептік көрсеткіш 74 мыңнан астам қаражат. Және де екіншісі сол жаңа өңірге барғанда бұл алдын ала дайындық жұмыстары жүргізіледі. Оған жаңағы жалдамалы тұрғын үй, я болмаса жатақханалардан орын тауып беріледі. Оларды жұмыспен қамтылады. Қажет болса қайта даярлау біліктілігін арттыру ол шараларда қолданады. Және де кәсіпкерлікпен айналасам десе, мына шағын несие бізде жалпы тәртіп 3 миллион теңгеге дейін беріледі.